Бүгіннен бастап облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулысы күшіне еніп, бірқатар нысандардың жұмысына рұқсат етілді. Қалааралық, облысаралық жолаушылар тасымалы жалғасатын болады. Жаңа қаулыда тағы қандай өзгерістер енгізілді? Толығырақ келесі сюжетте. Матрица бойынша айтатын болсақ, Павлодар облысы 17 мамырдан бастап сары аймақта. Сонда да эпид ахуал көңіл көншітпейді. Күн сайын ковидтің жаңа жағдайлары тіркеліп жатыр. Соңғы тәулікте 73 адамда ковид анықталды. Алайда сары аймақта болуымызға байланысты жаңа қаулы шығып, карантиндік шектеулер жеңілдетілді. Қалааралық, облысаралық жолаушылар тасымалдайтын көліктердің жүруіне рұқсат етілді. Демалыс күндері сауда үйлері, ойын-сауық орталықтары, спорт нысандары, спа, бассейндер жұмыс жасай бастайды. Сауналар 8:00-ден түнгі 24:00-ге дейін жұмыс жасай алады. Қоғамдық тамақтану орындарының жүктемелігін 20 адамнан асырып, жұмысы таңғы 7:00-ден түнгі 24:00-ге дейін рұқсат етілді. Спорт шаралары көрермендердің 15%-дық толымдылығымен өткізуге рұқсат етілді. Бұдан былай мәдени ошақтар да жұмысын жалғастыра алады. Мәдени ұжымдардың жұмысына рұқсат етілді. Дайындықта 30 адамға дейін қатысуға болады. Театрлардың, кинотеатрлардың, концерт залдарының толымдылығы 30%-дан аспауы тиіс. Балалар сауықтыру лагерлерінің толымдылығы 30%-дан 50%-ға дейін артты. Туризм нысандары да енді қызметін жалғастыра алады, яғни жаңа қаулыда демалыс үйлері, демалыс аймақтары, туристік базарлардың жұмысына рұқсат берілді. Мемлекеттік органдардың, ұйымдар, кәсіпорындар, квази мемлекеттік сектор органдарының, ұлттық компаниялардың, өзге де ұйымдардың, сондай-ақ кәсіпкерлік субъектілерінің, қызметкерлерінің кемінде 50% қашықтықтан жұмыс істеу формасында қалдырады. Міндеттерін қашықтықтан орындала алмайтын қызметкерлерден басқаларды қоспағанда COVID-19-ға қарсы вакцина алмаған және соңғы 6 ай ішінде COVID-19-бен ауырмаған қызметкерлер қашықтықтан жұмыс істеу форматында қалдырады. Қазіргі таңда 6 аудан Ақтоғай, Успен, Железин, Май, Шарбақты, Аққулы аудандары қызыл аймақта. Павлодар, Павлодарская, Баянауыл, Ертіс, Тереңкөл, сары аймақта. Соңғы аптада аурудың өсімі 2%-ға төмендеген. Алайда тәуліктік өсім 0,48%-ды құрайды. Ал жаңа қаулы 25 мамырдан бастап күшіне енеді. Мөлдір Бултекова, Самал Қали қызы, Ертіс ақпарат.